Біз бүгін тағы да бір олайық студиясында қонақтамыз. Тікелей эфирдің аяқталғанын күтіп тұрмыз. Жобаның жақсы жаңалығы бар. Жақында тағы бір жұп шаңырақ көтермек. Олар Ерасыл мен Аружан. Той қашан, дайындық қалай жүріп жатыр, өздерінен сұрап біліп көрейік. Сәлем, қалдарың қалай? Шүкір, жақсы, амай, сен керемет. Ақтөбеге қалай барып келдіңдер? Қалай барып келгенімізді негізі Ерасылдан сұрау керек сияқты. Ұнады ма? Керемет болды. Аэропорттан түскеннен бастап бірден күтіп алды. Әкесі күтіп алды. Өзі деген машинасымен, көлігімен үйге апарып, қоныстанып, заттарды тастап, одан шығып тойға бардық. Тойға барам деп ойламадым, негізі ұзатуға да, үлкен тойға да қатысып кеттім. Әжесін негізі алдынан өтуге барам ғой. Әжесін алдынан өтіп, батасын алып, керемет жағдаймен қайтып келдім. Бір сұхбатыңда Ерасылға деген туысқандарын көзқарасы әлі түсініксіз екенін айтқан едің. Қалай оларды көндірдің? Негізі ұзақ уақыт бойы Ерасылды мақтап жүрдім. Бірақ көздері шынымен Ақтөбеге барғанда жетті менің сөздерімнің рас екенін. Қазір көзқарастары оң, жақсы. Бұйыртса, күйеу бала боламыз ғой деп жүгіріп жүрдік қой. Сөйтіп көздері оң болды ғой. Ерасыл мен Аружанның жұп болғандарына бір айға жуықтаса да шынайы махаббаттарын елге дәлелдеп үлгерді. Аз уақытта біраз қиындықтан өткендерін айтады. Еску бүгінде бір болайықта редактор қызметін атқарады. Аруға жұмыс кезінде көзім түсті дейді. Енді ертеме кешпе енді үйленуге ұсыныстың жасалатыны белгілі ғой. Іштей дайынсың ба? Біздің кемпір дайын шығар. Дайынмын, иә. Шақ мырза, жақында тағы бір жұптың тойына куә болады екеніміз. Негізі, бұйырса, Аружан мен Есконың махаббатына көпшілігі сенбеді бастапқыда. Неге? Енді теле бағдарламада болып жатқаннан кейін ол заңдылық, әуелгі баста біз сенбейміз, көрермен ретінде айтып отырмын. Содан кейін ара қатынастың мәніне кәдімгі үңілген кезде, ой, бәлкім олар шынымен ғашық па деп ойлап қаламыз. Содан кейін той көрген кезде, ертең мысалы отбасында жаңағы шілдехана тойы тойланып жатқан кезде, сол кезде ғана толығымен сенім болады. Мәссаған бұлар шынымен де үйленіпті ғой деген сияқты. Бұл рөл емес екен ғой деп. Жобаның жалғасып жатқанына 5 жылға жуықтапты. Тіпті соңғы маусымдарда 10-ға тарта жұп шаңырақ көтеріп үлгерді. Десе де бағдарламадан шыққаннан кейін жолдары екі жаққа кеткендер де бар. Бір-бірімізді таныя алмаппыз, уақыт жеткіліксіз болды дейді көбісі. Бір үміткермен жұп болып, оған тұрмысқа шығамын деген ойға келу үшін қанша уақыт керек саған? Негізі мен ондай адаммын да. Егер де бір адамды көрсем, 1-2 кездесуден кейін өзімнің адам екенін сеземін мен. Сондай адаммын. Егер де қазір бір мен талғамымнан шығатын үміткер келіп жатса, мен ұзаққа көпке созым келмейді. Ал тұрмысқа шығуға қай уақытта дайын боласың? Тұрмысқа шығуға негізі 1-2 ай жетеді деп ойлаймын өзім. Аз емес пе? Аз емес деп ойлаймын. Қыз баланы тану үшін саған қанша уақыт керек? Ол адамға байланысты. Мен айтуым мүмкін қазір 1-2 күнде танимын, бір айда деп. Бірақ смотря қандай қыз бала. Тұйық болуы мүмкін, ашық болып, бақылау жаңағы қиын болуы мүмкін. Мінезін шығару, құлқын деген сияқты. Ол адамға байланысты. Негізі саған келетін үміткерді тану үшін қанша уақыт керек? Жалпы өзің адам тани аласың ба? Иә, негізі адам тани аламын. Қанша уақыт керек дегенде, бірден үміткерлер бізге ашыла қоймайды. Бір бізде көрген кезімізде ойлайды, олар телевизорда отыр, звезда, бірінен кәтім ұнамай қалу мүмкін деген ой туындайды да ол кісілерді. Сондықтан бізге өздері бірден ашылмайды, біз қанша ашылып тұрсақ та. Жайлап-жайлап көрген сайын, танысқан сайын күнде үйрене бастайды. Иә, адам тағдырын тоғыстыру оңай шаруа емес десе де, бұл істі бір болайық жобасы бұлжытпай орындауда. Ал біз жақында өтетін Ерасыл мен Аружанның тойына дайындалайық.